Біріншісі, мен өмірде былай активный адаммын да. Былай айтқанда, сөйлесіп отқан адамды әрқашанда күлдіре бергім келеді. Білмеймін не екен, а былай күлдіріп отқаннан кейін ол үйде көп байқалады анамның алдында. Бір ұрсып атса, өзінің сөзін өзіне айтып, бізге айтқан сияқты қалай екен деген сияқты. Мен де сондай болғанмын. Былай өзім жалғыз қалған кезде уже депрессия былай. Полностью және автобустың өзінде келген кезде полностью такой өз өзін ойланып кеткенмін. Неге үйтемін соны білмедім неге екенін. Қандай үйде болсын, сыртта болсын, бүкіл жерде солай. Неден болуы мүмкін ол? Ол дефицит внимания менің ойымша. Күлдіртіп арқылы сіз назарын аласыз қой анаңыздың. Одобрениясын аласыз. Енді Дәурен, өзіңізге сұрақ қойыңыз қазір. Не үшін мен адамды, алдында отырған адамды күлдірткім келеді? Былай айтқанда, өмірде енді қазір үлкен өмірге аяқ басып отырмыз ғой. Басқа бірдеңеден результат ала алмасақ та мысалы, ал мысалы қазір нәтиже адамды күлдіріп, как-то результат алғаннан бір өзіме бір қуаныш келе ма, сондай бір нәтиже көресіз. Нәтиже көремін, басқа заттан көрмесем де қой, осыдан көріп қалайын деген сияқты. Сізге не үшін нәтиже керек? Басқа жақтан нәтиже көрмегендіктен осы маған бір дұрыс сұрақ па сол сияқты. Енді осы жерден нәтиже сізге не үшін керек болып тұр? Именно нәтиже не үшін керек болып тұр? Өзіме приятно ма сол сияқты? Өзіме приятно ма сондай бір ощущение? Яғни өзіңді бір толыққанды сезіну үшін ба? Толыққанды демеймін енді. Басқа адамның бір күлкісіне бір себеп болған сияқты ма білмедім. Сол ғой демеймін мен. Басқа адамның күлкісіне мысалы бір настроение көтерілгенге бір себеп болған маған бір ұнаймай әйтеуір. Себепкер болу, иә? Басқа адамның настроениесін көтеруге себепкер болу. Немесе не үшін керек сізге ол? Себепкер болу. Білмеймін неге екен. Қалай ойлайсың, не үшін керек себепкер болу? Не үшін ол адамды қуандырғыңыз келеді? Бәрібір айналып келетін сияқты ғой, бір өзіңді бір пайдалы сезіну керек па сол сияқты. Вот, пайдалы сезіну. Өзіңді пайдалы сезіну. Иә? Сонда барлығы осы пайдалы сезіну болып табылады, ал сонда менде өзім жалғыз қалған кезде это уже қала бер. Жалғыз қалған кезде сіз пайдасыз болып қаласыз. Не, сол сияқты. Менде өз өзімді былай көтеруге тырысасың, мысалы бір түсіп баратсаң, мысалы бір депрессияға такой. Неге кіріп барасың, қосым ба, не үшін керек деген сияқты. Яғни самооценка ма проблема болып тұр? Может, самооценка. Өзіңізді өзіңіз бағалай алмайатсыз. Иә. Сіз бағаны сырттан күтесіз. Скорее всего так. Вот. Енді өзіңізге сұрақ қойыңыз. Мен біреудің бағалағанына мұқтаж болмай, өз өзімді бағалай алуым үшін не істеуім керек? Қандай модель керек маған? Біреуді күлдіртпей-ақ. Қандай? Саморазвитие, басқа не болуы мүмкін? Сонда келме бірінші? Иә. Өзіңді дамыту, иә? Өзімді дамыту. Супер. Қай жағынан? Именно қай жағынан дамыту керек маған? Меніңше, именно жұмыс жағынан. Жұмыс жағынан? Или өзімнің адами... Маған мынандай ой келді. Лапковскийден «Хочу и буду» деген кітабын оқысын деп. Михаил Лапковский «Хочу и буду». Михаил Лапковский. Кімде самооценкамен проблема бар? Осы кітапты оқыңыздар. «Хочу и буду». Михаил Лапковский. Алтыншы июнь. «Хочу и буду» ма? «Хочу и буду», иә. Өте жақсы кітап, жақсы түсіндіреді. Самооценка жайлы жақсы айтылады сол жерде. Соңғы жағы онда самооценкаға келіп тіреліп тұр. Просто самооценка ғана өзіңіз. Самооценка өзі айтып тұр ғой. Өзімді өзім бағалаймын, бағалай аламын деген сөз. Өз құнымды өзім шығара аламын деген сөз ғой. Сырттан күтудің керек емес. Соны түсінсеңіз, соны көтерсеңіз, менің ойымша бәрі норма болады. Рахмет. Супер, молодец. Супер!